Түлкінің қайрауы. Бір қасқыр жортып келе жатса, алдынан ірі елік шығып, қасқыр соны қуып келе жатқанда бір орға кез келіп, елік аттап өтіп кетіпті. Қасқыр орға алмай қалыпты. Сөйтіп тұрғанда қасқырдың досы қу түлкі жолығып, «Не қылып тұрсың?» депті. Сол кезде қасқыр: «Бір елік қуып, осы орға келгенімде, ол қарғып, мен өте алмай тұрып қалып тұрмын», – дейді. Сонда түлкі: «Өзіңіз арыстандай басыңызбен бұты сидаңдаған елік құрлы аттай алмағаныңыз лайық па?» десе, қасқыр қорланып, ыза болып, «Аттаймын» деп белі мертігіп өліп, түлкі досына азық